Так, сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, қалдарыңыз қалай? Жағдайларыңыз жақсы ма? Дауыс бәрі жақсы естіліп тұр ма? Так, ДНК, РНК қай сыныпта деп сұрап жатқандар үшін, ДНК, РНК ол бізде 10-шы сыныпта бар, 9-шы сыныпта бар, 7-ші сыныпта да кездеседі бұл тақырыптар. 8-ші сыныпта да қателеспесем болу керек ДНК, РНК. Так, бізде 70-тен астам оқушы кірген екен. Қазір кішкене тағы да күте тұрайық, 1-2 минут сосын ДНК-ны бүгін полностью бір жарым сағаттың ішінде толықтай аяқтайтын боламыз. Жақсы ма? Қайсысын ашайын дегенде 10-шы сыныпта жасасаңыздар дұрыс болады. Негізі 10-шы сыныпта толығырақ айтылған. 15 минуттай өтіп кетеді олай дейді. Енді 15 минуттай өтіп кеткенде, ол 15 минутта енді бір керемет бір бастап амандасып, сондай сәлемдесу болатын еді бәрібір де. Сондықтан да қазір сіздер сабаққа назар аударсаңыздар, мен жақсылап түсіндіріп берейін. Жалпы ДНК деп отырғанымыз не? ДНК дегеніміз көпшілігі білетін, мысалға астарлы ақиқат, телевизор көретін, жалпы инстаграмды көретін адам, тиктокта көретін адамдардың барлығы ДНК-ның не екенін біледі деп ойлаймын. Енді ДНК деп отырғанымыз ол бізде әрбір адамда болады. Әрбір адамнан бөлек жануарда да өсімдікте де бола беретін. Ол бізде яғни таста жерде қызылмен тұра берсін. Кез келген, яғни тірі организмдерде болатын генетикалық тұқым қуалайтын ақпарат болып табылады. Яғни тұқым қуалайтын ақпарат деген сөз не? Осы ДНК-ға байланысты біз мамамыздан, яғни мамамызды XX деп белгілейміз, әйел адамдарда 41,5% информация аламыз, папаларымыздан біз, яғни XY-тан біз 41,5% информацияны аламыз. Яғни сіздің мама папаңызға ұқсауыңыздың 83% осы ДНК-ға байланысты. Енді оның 17% қайда кетті? 10-шы сынып жартылы санау бағыты. Қоғамдық гуманитарлықты біз қарастырмаймыз, потому что тесттардың барлығы осы жартылы санау бағытынан құрастырылады. Так, енді қараңыздаршы балалар, қазір кішкене сұрақ мынауды қоя тұрып, былай қараңыздар, 83% информацияны алдық, енді 17% қайда кетті деген сұрақ. Тақырып ДНК жазылып тұр ғой. Он 17% бізден қайдан алынып тұр? Сендерде дауыс шығып жатыр ма дейді. Менде дауысым шығып тұр. Мен вроде бы ютубта тексеріп көрдім. Өз дауысымды телефоннан, тоже телефоннан мен кіріп отырам, балалар, чтобы сіздердің чаттағы сообщенияларыңызды оқу үшін естіліп тұр маған. Сіздердің чаттағы сообщенияларыңызды оқу үшін естіліп тұр маған. Мінекей, даже проверил тағы да. Так, дұрыс айтасыз, ата әжеден аламыз. 17%-ымызды біз ата әжелерімізден аламыз. Яғни сіздердің нағашыларыңыз, То есть мысалға сіздер мама папаларыңыз айтуы мүмкін, там сен мұрның пұшық, мұрның пұшық, көзің жіпсиған деген сияқты, сондай әңгімелер айтылуы мүмкін. Сен біздің тұқымға тартпағансың, сен нағашыларыңа тартқансың деген сияқты, немесе наоборот, сен мына жаққа тартып кеткенсің деген сияқты әңгіме айтылуы мүмкін үйде. Бұның бәрі неге байланысты? Потому что осы 17% информация доминировать етуі мүмкін. Яғни сол ата тектен келген информация ол бізде жаңағыдай басым болып кетуі мүмкін. Так, менде қатып тұр. Тағы да кімде қатып тұр? Балалар тез ответ беріп жүрсек.
Менде қатып тұрған жоқ негізінде. Кімде тағы да қатып тұр? Екі оқушыда қатып тұр ма? Үшеу. Басына жылжыта саласыз Айдана. Басына бүйтіп жылжытып жүрсеңіз, кірсеңіз болады, сол жерден уже көрінеді. Қатпады дейді. Онда қатып тұрған оқушылар өздеріңізде интернет жай ұстап тұр, немесе тағы да басқа кедергілердің болуына байланысты. Сабақ түсіндіргенде асықпай түсіндіріңізші. Мен қалай түсіндіріп жатырмын қазір? Мен жай сөйлеп жатырмын ғой. Так, кеттік. Енді сонда 17%, яғни ол нағашыдан келіп тұр деген сияқты, иә? Енді сонда ДНК дегеніміздің толық расшифровкасы дезоксирибонуклеин қышқылы деп аталады. Яғни ол өзі 3 компонентті қосады екен. Дезоксирибоза деген біз алдында өттік, иә? Дезоксирибоза деген не болатын тұғын? Бізде 5 атомды көміртек болатын тұғын, иә? Вот 5 атомды көміртек, яғни 5 атомды көміртегіміз, ол бізде не болып табылатын еді? Ол бізде көмірсу болып табылатын тұғын, яғни пентоза болып табылатын. Яғни пентозаны біз өткенбіз. Және нуклеин қышқылы деген тұр. Енді бұл жерде бізде одан бөлек жаңағы азотты негіздері бар. Нуклеин қышқылдарында азотты негіздеріміз бар. И плюс бізде фосфор қышқылының қалдығы бар. Қазір осының суретін сіздер көретін боласыздар. Пока ана жерде түсінбесеңіз, басыңызды ауыртпай қойыңыз. Қазір алдағы уақытта бұл жаңағы фотосына оралатын боламыз. Так, енді ДНК-ның жалпы құрылысы ол осында бізде 2 спиральданған антипараллель орналасқан. Бір-біріне қарасаңыз, антипараллель. Параллель деген тура болу керек, ал антипараллель осылай кривой болып, яғни айналу арқылы орналасу керек. Ксилоза да кіретін, пентоза. Мен Данияр даусымды тексеріп көрдім телефоннан, жаңа ғана даусым нормальный шығып тұр. Так, енді қараймыз. Бұл ДНК-ның молекулалық массасы болады. Осы ДНК-ның молекулалық массасы бізде 345-ке тең. Яғни 345. Бұны молекулалық массасын, нуклеотидтің орташа молекулалық массасын жаттап алған жөн. Неге? Өйткені біз ДНК-ға байланысты есептерді шығаратын боламыз алдағы уақытта. Соған керек болады. Үй жұмысына да есептер беретін болам. Так, енді бұл бізде, сіздер ойлауларыңыз мүмкін, как раз осы қазір сабақ оқып жүрген кезде өзіңізді жалғыз сезінуіңіз мүмкін, проблема, сабақ, химия, сабақ тапсыру керек, анау жұптық жұмысы бар, анаусы бар, мынаусы бар, миыңыз ашуы мүмкін, бірақ сіз ешқашан өзіңізді жалғыз сезінбеңіз, потому что сізде миллионға жуық ДНК бар, яғни сізді құрап тұрған, яғни ДНК деген бір-ақ штук емес. ДНК деген кез келген сіздің жеріңізде, тырнағыңызда, шашыңызда, қаныңызда, құдай омна түкірігіңіздің өзінде ДНК бар ғой сіздің. Яғни әр жеріңізде сізде тұнып тұрған ДНК. Даяна Қабижан қатып тұрса, ол сізден. Мысалға, кейбір жерлерде интернет жайы болуы мүмкін. Соған байланысты сізде телефон қатуы мүмкін. Немесе ноутбуктан көріп отырсаңыз, Так. Сонда Данияр сондай құлыққа көштік па? Жарайды. Так, кеттік. Енді балалар, ДНК-да бізде жалпы ол қайықта кездеседі? ДНК қайда кездеседі? Балалар, сіздер комментарий жаза берген сайын мен отвлекаться етемін да, и мен шынымды айтсам қазір ойым бәрі сосын шашырап кетеді. Шашырап кетпес үшін де сіздер, пожалуйста, тек қана концентрацияларыңызды сабаққа қойсаңыздар, кімнің ұйқысы келіп отыр, сразу айтам, беті қолын жуып келсін. Беті қолын жуып, кофе ішіп алыңыздар. Кім сабақтан келді, қатты ұйқыңыз келіп отырса енді. Старайтесь сабаққа концентрацияны бөлуге. Так, кеттік. Енді ядро дегеніміз не? Ядро ол бізде білесіздер, жасушаның самый главный мүшелерінің бірі, яғни эукариоттардағы органоид, ядро ол бізде осы ядроның ішінде, яғни ең көп орналасатыны ядрода болады жасушаның ішінде ДНК-ның. Митохондрияда да аздап кездеседі.
және де хлоропласттарда кездеседі. Енді қараңыздар, митохондрияға не үшін ДНК керек, ойлаңыздаршы. Митохондрияға и хлоропластқа не үшін керек ДНК? Бөліну үшін дейді. Сосын тағы да басқа. Митохондрияның қызметі мен хлоропласттың қызметтері қандай еді, балалар? Еске түсірейік. Түс бермейді, түсті пигмент береді. АТФ синтездейді. Аяулы Мықтыбек, жарайсыз. Митохондрия энергия, дұрыс айтасыз. Я, вот митохондрия не үшін өмір сүріп жүрген ұмытып қалмау керек, ол не істеп жүрін деген сияқты. Бұның жұмысы, яғни АТФ-ті синтездеу болып табылады. Сол үшін де ДНК уже бізде бұның ішінде нені есіне салып тұрады. Ей, сен жаңағы АТФ-ті синтездеуің керек деген сияқтыны миына құйып отырады десек те болады. Ал хлоропластта бұяқта бізде не жүретін еді? Бұяқта фотосинтез процесі жүретін, е? Фотосинтез процесін сіздер 11-ші кластың мектебінде өттіңіздер. Яғни тилакоидтардың мембранасында жарық кезеңі жүретін, стромада қараңғы кезеңі деген сияқты, е? Вот сол фотосинтезді бұл жасауды ұмытып қалмас үшін, чтобы қуып кетпеу үшін ішіп, лағып деген сияқты, е? Ондай болмас үшін ДНК есіне салып тұрады. Сен жұмысың фотосинтез. Сен фотосинтез жасауың керексің деген сияқты. Яғни осы үш жаңағы органоидтарда бізде ДНК кездеседі екен. Так, кеттік. ДНК-ның ашылу тарихы. Бұны бірінші кім ашты, кімнің миына жетті деген сияқты сұрақ. Кімнің миына бұл кіріп кетті, жалпы бірдеңе бар деген сияқты не? Ол ойына кірген жоқ, на самом деле бұл Йоган Мишер деген ғалым. Мінекей мына бізде ғалым, ол бізде 1844-1895 жылдар аралығында өмір сүрген, бірақ енді оның жасын жаттап анау керек емес бізге. Мишер ашқанын білсек болды. Бұл не істейді? Бұл бізде лейкоциттерді зерттейді. Бұл вообще-то лейкоциттерді зерттеп жүріп, случайно спонтанно дейміз ғой, солай ашылған дүние. Ол бізде лейкоциттерді зерттеп жүреді, и сол лейкоциттердің ядросында бізде белок бар екен байқайды. Яғни ядросында ақуыздардан басқа қосылыстар болатынын анықтайды. Яғни белок, ядрода белок бар екен байқаған. И плюс одан бөлек заттар бар екен байқайды. И оны алады да жаңағы бізде бар ғой стекло, вот мынандай стеклоға жаңағы қанды тамызып, яғни лейкоциттерді зерттеп жатады микроскоппен көріп жатқан кезінде бізде ол байқайды, что ана жерде бірдеңе бар екен. И жарайды деп қоя салады да, и потом мынаны барып жуады. Мынау ыдысын жууға барған кезде ол бізде жалпы бір зат қатып қалып кетпей тұрғанын байқайды. И сол қатып қалып тұрған затты қайтадан байқаған кезде ол жаңағы ядроның ішіндегі басқа қосылыс екенін байқайды. И оған бізде ядро латынша нуклеус қой, осыған байланысты бізде нуклеин қышқылы деген атауды берген екен. Яғни спонтанно ол бізде вообще лейкоциттерді зерттеп жүріп, просто ол ядродан тапқан байқаған соң, именно ол бізде жаңағы нуклеин қышқылы деген атауды, осы нуклеус деген ядро деген сөздің мағынасына байланысты солай нуклеин қышқылы деген атауды бере салған. Сөйтіп Мишер солай танылып кетті. Так, келесі ғалымдар, ол бізде Фрэнсис Крейг, Джеймс Уотсон және Уилкинс деген ғалымдар бар. Уилкинс деген ғалымдар, ол үш ғалым бізде осы ДНК-ның жалпы моделін создавать еткен. Модель дегеніміз не? Мысалға, менің қолымда, мысалға қазір баклажка болатын болса, немесе шайнек, некені шайнектің моделі басында ешкім ойлаған жоқ қой, что бұндай шайнек болады деген сияқты, И осының бірінші моделін жасайды, мына жеріне жасыл ою болу керек, мына жерінде мынау ашылатын болу керек деген сияқты, вот сондай моделін создавать еткен осы үш ғалымды айтсаңыздар болады. ДНК-ның моделін кім құрастырды, немесе кім ашты дейтін болса, онда осы ғалымдарды айтатын боласыздар. Уотсон, Крейг және де Уилкинс деген үш ғалымды. Так, енді қатып қалды дейді. Алтынай Оспанова да ғана қатып қалды-ау дейме? Өткені сол кісі ғана шырылдап жазып жатыр, қалғандары үндемейді. Балалар, мен конспект жаздырып отқан жоқпын ғой сендерге. Конспектіні сіздер, мен білем қалай жазатындарыңызды, сіздер бүкілін көшіресіздер слайдтағы. И слайдтың бәрін көшіруге не стоит?
просто конспект ол қысқа әрі нақты, и сіз ұмытып қалатын дүниелер болу керек ол жерде. Мен ұмытып қаламау деген сияқты нәрселер жазу керек. Иә, быттыстырып бәрін жаза берудің қажеті жоқ ол. Ол просто самообман ғой ол кезде. Өз-өзіңді алдайсың ғой. Бірінші сабақты түсініп алайық, потом сіз конспект жазсаңыз болады, хорошо? Так, кеттік. Енді ДНК-ның арасында бізде байланыстар бар. Мен мына жердегі нені оқымай қояйын. Қазір ол байланыстарды мына суреттерде көрсететін боламын, иә. Сондықтан да қазір оған тоқталмаймын. Енді жалпы ДНК-ның тұқым қуалайтын заты деген дүние болады. Оны ашқан ғалым кім? Ол бізде Освальд Эвери. Освальд Эвери сонда ол бізде не істейді, жалпы ол қандай тәжірибе жасады деген сияқты айтуға нәрсе тұрарлық нәрсе ашқан ғалым. Жалпы ол бізде бактериологтармен бірігіп зерттеу жүргізеді. Яғни сол уақыттардың өзінде пневмония деген ауру болған 1944 жылы, иә. И сол пневмокок, яғни бізде пневмония ауруын тудыратын бізде пневмокок деген бактериялар. Яғни шар тәрізді бактериялар, иә. Кокка дегеніміз балалар бізде шар тәрізді болады. Шар тәрізді бактерияларды зерттеп, осы пневмококкаларды зерттейді, и ол былай ойлайды. А что если мен ауырып жатқан адамға нормальный адамның ДНК-сы бар, жаңағы өкпесінің жасушасын салам деген сияқты. И сөйтіп алады да, ол жасушаны, ауру тудыратын жасушаларды өлтіреді деген оймен таза тірі жасушаны салатын болады. Бірақ ол таза тірі жасушамыз, наоборот, оларды өлтіре алмай, ол да бізде пневмокок, яғни зақымдап, ол жасушамыз тоже пневмонияға алып келетін болады. Яғни бір өкпеден, былай, мына өкпеде пневмония ауруымен өліп жатыр мына адам. И мынаяқтағы бір өкпеден просто таза жасушаны алып келеді да, мынаған салып көреді. И салып көрген кезде ойлайды, что мына жасуша мыналарды өлтіріп тастайды деген сияқты, иә. Но на самом деле олай болмайды. Мына жақтағы жасушалар мынаны наоборот заражать етеді. И сөйтіп ойлайды, значит, мынаның ішінде бір тұқым қуалайтын заты бар, и ол анаған да көшіп кетті дейді. Яғни ақпарат беруге қатысатын бір зат бар деп ойлап табады. Сонда тұқым қуалайтын зат деп айтқан кім дейтін болса, ол бізде тұқым қуалайтын зат деп айтқан бұл Освальд Эвери, яғни O.Эвери деп жаттап алсаңыздар да жеткілікті. Мінекей осындай ғалым. Так, шатасып кеттім дейді. Ғалымдар, так, бірінші ғалым кім болды? Бірінші ғалым, давайте, бізде нуклеин қышқылдары деген атауды берген ғалым Мишер. Мишер деген ғалым, оны шатасатын түгі жоқ. Мишер бұл тарих емес қой. Мишер, ол бізде не істеген? Мишер ол бізде барғанда нуклеин қышқылдарын ашқан. Нуклеин қышқылдарын қалай ашқан? Ол баратта лейкоциттерді зерттеген кезде оларда жабысқақ бір зат бар екенін байқайды. И ол жуылмайды, и ол заттың бізде ДНК, яғни ядроның ішінде болғандықтан да оған нуклеус деген атау береді да, и содан нуклеин қышқылдары деген атау шығып кетеді. Келесі Уотсон, Крик, Уилкинс, ол бізде моделін создавать етті, яғни мысалға мен жаңа көрсеттім, шайниктің моделі деген сияқты. То же самое ДНК-ның өзінің бір суреті болу керек, соны создавать етті. Үшінші ғалым ол Освальд Эвери, яғни ол тұқым қуалайтын зат екенін анықтады. Болды. Енді төртінші ғалым. Төртінші ғалым, ол бізде Фельгин деген ғалым, бұл бізде нені ашқан? Ол бізде жасушаның ішінде бұл оқшауланып орналасатын ашқан. ДНК-ның түрі мінекей мынау. Мінекей ДНК-ның түрі осы. Осының оқшауланып ашатын ашқан, яғни бұл бізде қайықтан тапқан бұны. Мынау ядро тұр ғой, иә? Мінекей ядро тұр, иә? Ядроның ішінде бізде мынадай хромосомалар бар, иә? Хромосомалардың былай ішінде мынадай жіпшелер болады, мінекей жіпше иіліп тұрған, иә? Бұл жіпшелерді біз хроматин деп атаймыз, хроматин жіпшелері. Ал хроматинді ұзартып жіберетін болсақ, бұл бізде ген болып табылады, бір бөлігі ген. Ал генді тарқататын болсаң, ішінде осындай ДНК-ны көруге болады. Яғни ДНК деп отырғанымыз не екен? ДНК дегеніміз геннің ішінде, ген хроматиннің ішінде, хроматин хромосоманың ішінде. Анау баяғыда әжелеріміз бар ғой, ақшаны тыққан кезде бірінші бір бумаға орайды, сол буманы тағы да бір орамалға орайды, ол орамалды бірдеңеге орайды, сөйтеді де нәскиге салады соңында. Деген сияқты, сондай дүние бұл. Яғни бізде ДНК дегеніміз мәдіп беріле салып тұрған жоқ екен, ол ДНК деп отырғанымыз бір нәрсенің ішінде. Оны айтып тұрмын, что ДНК деп отырғанымыз геннің ішінде, ген хроматиннің ішінде, хроматин хромосоманың ішінде ген. Түсіндіңіздер ма?
Балалар түсіндік па? Жазып беріңге жазылып тұр ғой мынау. Мынау тұр ғой жазылып. Міне ДНК геннің ішінде, ген хроматиннің ішінде, ал хроматин мінекей хромосоманың ішінде. Так, жақсы. Ген дедім балалар, гем деп айтпадым әлі. Ген. Н, мынау N-ге аяқталып тұр балалар. Н деген әріп, мынау нан дегенде келетін. Құдай-ау, неге сендер бұлай болдыңдар? Менде сондай бір ощущение отыр қазір. Ген балалар, ген деп отырғанымыз, ол бізде вот как раз ДНК-ны өзіне включать ететін, тоже тұқым қуалаушылық ақпаратты сақтайтын, соған жауап беретін зат болып табылады. Я, ол ген деген бөлек нәрсе. Ген деген бөлек нәрсе. Я, 20-тың түлектері дегенде енді шілде ағыма жақсы менде, бірақ осы қыркүйек ағыма кішкене менде андай, білмеймін, бәрі үйдің соңғы балдары ма әлде кішкене 2023-тің түлектері кішкене қиындау болып тұр. Молодец, гүлім Жұмаділ сразу қағып алып жазып жіберіпті. Хроматин хромосоманың ішінде. Ал мына хромосоманың балалар бір бөлігін біз хроматида деп атаймыз. Так, мынау бізде балалар, яғни бір бөлігі ол бізде хроматин деп аталады. Так, хроматин. Ой, хроматида. Хроматин деп қойыппын ғой, хроматида. Мына бір таяқшаны біз балалар хроматида деп атаймыз. Ал сендерге ми ашу керек болса. Так, кеттік балалар, сонда қараңыздар, мінекей, хромосома ядроның ішінде орналасып тұр. Ядроның ішінде хромосоманы бір надай таяқшасын, полностью надай бір таяқшасын біз не деп атайды екенбіз? Хроматида деп атайды екенбіз, е? Хроматида, ал хроматиданы былай тарқататын болсақ, мінекей ген болады. Ал генді еще раз бізде тарқататын жерсек, мына жерде уже ДНК-ны көріп тұрсыздар. Яғни ДНК өте қызықты қазір. Неден тұратыны, жалпы қай жерлерде кездесетіні туралы айтатын боламыз. Басында енді қазір сіздерге мынандай басында сіздерге мынандай бір информациялар. Митохондрияда 1-2% кездеседі. Яғни митохондрияда ол 1-2% жеткілікті, чтобы АТФ-ті синтезировать ету үшін. Миоциттерде 0,2%. Миоцит дегеніміз не еді, балалар? Бұл бізде бұлшықет жасушалары болады. Бұлшықеттің жасушалары. Бұлшықет жасушалары бізде миоцит деп аталады, и оларда неге 0,2% ғана кездеседі ДНК. Себебі сіздің мама-папаңыз қаншалықты качок болатын болса да, сіздерде не значит, что сізде качок боласың деген сөз, олай емес. Яғни сенің мамаң мен папаң қаншалықты спортсмен күшті болып качок болған болатын болса, сен де ондай боласың деген сөз емес. Неге? Потому что ол бізде уже модификационный изменчивость болып табылады. Яғни модификациялық өзгеріс, оны өз қолыңызда. Сіз егер де спортпен айналысып, жүгіріп, іс-әрекет жасайтын болсаңыз, онда сіз де мама-папаңыз сияқты спортсмен болуға болады. Ал егер де ой, мен мама-папам сондай, мен де сондай болам деген сияқты понятие ол жүрмейді бұл жерде. Потому что сіз көп тамақ жеп бұдыра беретін болсаңыз, просто бір орында онда семіз болып жүре бересіз, просто семіріп. Ал егер де тамақ ішіп, бірақ семірмейтін адамдар да бар. Ол бұлшықетке байланысты емес, ол генге байланысты. Яғни кейбір адамдарда метаболизм өте жақсы болады, сондықтан да олар семірмейді. Так, енді жыныс жасушалары. Жыныс жасушалары бізде 60%. То есть, яғни ең көп кездесетіні ол жыныс жасушаларында. Сондықтан да біз айтамыз, вот мама-папамызға біз көбінесе ұқсаймыз, потому что ол жыныс жасушасында бізде ақпарат өте көп болады. Жыныс жасушалары деп отырғанымыз ұлдарда сперматозоид, қыздарда яйцеклетка, яғни жұмыртқа жасушасы. Так, кеттік. ДНК-ның енді мінекей мына жерде құрылысын қарастырамыз. Қараңыздар.
ДНК ол азотты негіздерден тұрады, және де рибоза емес, мына жерде дезоксирибоза болу керек, дезоксирибоза болады, және фосфор қышқылының қалдығы. Азотты негіздер дегенімізге кімдер жатады? Бұларға бізде балалар 4 негіз бар. Яғни ол аденин, тимин, гуанин және цитозин деген сияқты 4 негіз бар. Бұл 4 негізіміз бізде не үшін керек? Бұл 4 негізіміз бізде осы азотты негізді құрастыратын жалпы ДНК-ны ұстап тұрған десек те болады. То есть ДНК-лар бір-бірімен қалай байланысып тұр? Екі мынандай цепочкалары, олардың осы азотты негіз арқылы байланысатын болады. Ал фосфор қышқылы қалдығы ол бізде тоже осы ДНК-ның құрамына кіреді. ДНК-ның құрамына кіреді. Так, кеттік қараймыз. Яғни бізде қарайтын болсаңыздар, бұлардың жүретін жолы да бар. Осыған байланысты мен қазір сіздерге жолын айтатын болам. Молодец, күлім. Молодец. РНК-да урацил болады. Так, енді бізде балалар екіге бөлінеді. Пиримидин және пурин деген негіздер бар. Бұған жататындары тимин, цитозин, яғни пуриндік негіздер, потому что бұлар неге пиримидиндік деп аталды. Бұлар неге олай болды деген сияқты болатын болсақ, ол бізде бір ғана сақина түсіп тұр. Көріңіз бе, бірақ қана колец, қолыңды кіргізіп аласың былай просто. Ал пуриндік негіздер ол бізде аденин және гуанин. Бұлар бізде 2 сақинадан тұрады, қараңыздар, яғни 2 сақина. Былайынан кіргізіп алуға болады деген сияқты. Енді қараймыз, бұл жерде бізде жалпы тимин, бұны қалай жаттаймыз? Бұны көп жауаптылықтарда, тесттарда келе бастайды, ол кезде қалай жаттап алуымыз керек? Соған байланысты айта кетейік. Пиримидиндікті пир дейміз. Пир дегеніміз не, балалар? Пир дегеніміз бір той, бір торжество, банкет деген сияқты түсінікті береді бізге. Пир дегенді, яғни тамақ болатын болса, ТЦУ деп жаттап алсаңыздар болады. Яғни пир ол тамақ, яғни торговый центр. Біз тамақ ішу үшін в основном торговый центрға барамыз. Кино көреміз, там KFC, либо баханди жейміз. Сол сияқты торговый центр. Пир ол бізде торговый центр деп жаттап алсаңыздар болады. Ал енді пуриндік уже қалған екеуі ғана қалады. Пуриндікке уже аденин мен гуанин болады. Так, енді қараймыз. Мына жерде, значит, уже 2 сақина тұр, яғни бізде 2 азотты негіз, бір азотты негіз тұр, бұл бізде пуриндік негіз, бұл аденин болып тұр, потому что ол бізден розовый цветпен. Бірақ енді сіздерден ешқашан олай сұрамайды, типа мынау қандай негіз деген сияқты, түсімен беріп өйтіп сұрамайды, просто пуриндік, пиримидиндік деп келуі мүмкін. Так, енді мына жерде бізде 5 атомды көміртегіміз тұр, яғни дезоксирибозамыз, Так, дезоксирибоза ол бізде пентозаға жатады деп айтқан тұғымын. Так, енді дальше уборный ма дейді, әйгерім. Әркім өзінің басынан өткен оқиғалармен бөлісетін орынға қош келдіңіз десем бе. Енді олай да жаттап алсаңыздар болады. Просто мен басын құрастырып қойдым, мысалы ТЦУ, торговый центр деген сияқты. И уборный, өте керемет ой. Так, кеттік дәле. Бұл жерде бізде, қараңыздар, бізде 5 атомды көміртек, дезоксирибоза, яғни көмірсу углеводы. Бұл бізде мына жерде бірінші 5-ші штрихқа байланған, яғни ДНК-ның жүру жолы бар, ол всегда 5 штрихтан 3 штрихқа қарай жүреді. 5 штрих, 3 штрих деп отырғанымыз не? Мына жерде суретте кішкене қателік кеткен, но мен сіздерге дұрыстап көрсетейін. Қараңыздар, мынау бізде бірінші остановка, яғни бірінші мына жерде С тұр, С, яғни бұл бізде 1. Так, мынау ол бізде 2, мына жерде 3, мына жерде 4, мына жерде 5 болу керек. Енді осы 5-ші штрих деп белгіленеді. 5-ші штрих мына жерге осы бізде қарасаңызда не байланысады екен? Фосфор қалдығының байланысады екен. А потом уже мына жерде суретте, мына жерде мынау неға байланысу керек? 3-ші штрихқа, яғни 3-ші штрихқа байланысады. И сонда қараңыздар. Фосфор қышқылы қалдығы байланысатын жерлер дейтін болсаңыз, 5 штрихтан 3 штрихқа қарай байланысып отырады. Всегда.
Сонда мысалға Аружан мысалға мектепке бару үшін өзінің үйінің қасынан 5-ші остановкада отырып, мектепте қасындағы 3-ші остановкадан түседі. Осы жаттап алыңыздар, шатастырмаңыздар. 3 штрих па әлде 5 штрих па деген сияқты болмасын. 5 штрихтан 3 штрихқа, яғни көптен азға қарай жүріп отырады. Солай жаттап алсаңыздар да болады. Сонда 5 атомды көміртектің мына жердегі 5-ші точкасына байланысады екен, және мына жердегі 3-ші точкаға байланысу керек. Түсінікті ғой, 3-ші точкаға байланысу керек. Так, енді қараймыз. Бізде ДНК-да фосфор қышқылының қалдығы байланысы қалай аталады? Бұл бізде қараңыздар, мінекей екі мысалға немен байланыспас бұрын, екі көміртекпен байланыспас бұрын, көмір сумен, ол мына жерде бізде оттегімен байланысып тұр, оттегімен, и бұл байланыс бізде фосфот-эфирлік байланыс деп аталады. Фосфот-эфирная связь. Немесе бұны ковалентті полюсты байланыс деп атаймыз. Оттекпен байланысқандықтан ол ковалентті полюсты байланыс. Сонда ДНК-дағы байланыс, бірінші байланыс айтатын болсақ, бұл фосфот-эфирлік немесе, то есть или ковалентная полюсная связь, яғни ковалентті полюсты байланыс деген сөз. Так, балалар түсінікті болып жатыр ма осы жерге дейін? Бір кері байланыс беріп жүрсек. Чуть-чуть дейді. Тұмар Тәңір берген штрихтарды түсінбедім дейді. Қазір түсіндіріп берейін. Так, қараймыз. Мына жерде балалар, мына жерден қазір көрсетейін. Қараңыздар, қантты негіздер мінекей. Мынау бізде дезоксирибоза, мынау бізде рибоза. Екеуінде де 5С, екеуі де пентозаға жатады. Қазір соны түсіндіріп жіберем, осы суретпен түсіндірейін. Бәлкім осы суреттен күшті түсініп кететін шығарсыз. Так, қараймыз. Пентозаға жатады, бірақ рибоза мен дезоксирибозаның айырмашылығы неде? Дезоксирибоза мен рибозаның айырмашылығы дезокси деген жерде қосылып тұр, Қарасаңыз, мына жерде оттек бар, ал мына жерде фокус болып жоқ болып кеткен. Неге жоқ болып кетіп тұр? Осыған байланысты да бізде атау өзгеріп тұр. Яғни, бұл жерде оттектің жетіспеушілігіне байланысты бізде дезокси, оксид, яғни, дезокси деген сөз бір оксид жетіспейді деген сөзден шығып тұр. Яғни, бір оксид жетіспегендіктен де бұларда бізде осындай атау бұйырған, енді сөйтіп бұйырыпты атау дезоксирибоза деген. Енді жаңа айтып жатыр маған оқушылар, штрихтарды түсінбей қалдық ағай, қайталап көрем дейді, өте керемет. Так, жылдарға мән қатырмаңыздар, бас қатырмаңыздар, жылдар уайымдамай қойыңыздар. Енді қараймыз, мына жерде бізде жаңағы жолдар түсіндірейді. Бізде енді осы дезоксирибозаның бір ұшына, мына жерде бір ұшына бізде азотты негіз байланысады. Мысалға, мына жерде аденин тұруы мүмкін, либо тимин, неважно, Так, енді оған дейін мына жерде санаймыз. 5 атомды көміртек қояйық. Мына С деген бәрін жинаған кезде 5 болып тұр. Яғни мына жердегі С-ның саны 5 болу керек. 1, 2, 3, 4, 5. 5С, вот. Фүчіңге тағалады да сол кезде. Мінекей 5С болып тұр, Осы 5С-дан тұрып тұр. Енді мына жердегі С ол бізде бірінші С, яғни оны бір штрих деп белгілейміз. Мына жердегі екінші С ол бізде 2 штрих деп белгіленеді. Үшінші С ол бізде үшінші штрих деп белгіленеді. Төртіншісі ол 4С, 4 штрих. Бесіншісі 5 штрих. Енді осы жерге барып бізде фосфор қышқылы байланысады. Неге байланыстың деп сұрасаң фосфор қышқылынан, неге сен именно 5 штрихқа жабысып қалдың дейтін болсаң, оған сол ұнайды. Оған сол удобно. Мысалға, сендердің де бір істейтін тірліктерің бар ғой, соны жасай бересің, жалықпайсың деген сияқты, немесе сол тамақты жақсы көресің. Неге сен сол тамақты жақсы көресің деген кезде просто ұнайды дейсің. Сол сияқты бұған да ұнайды. Енді бұл бізде Данияр Файзулла мен жаңа ғана түсіндіріп жатырмын ғой штрих дегенді. Штрих дегенді мына жердегі С-ға байланысты деп тұрмын. С қараңыздар, мына жерде С. Бізде 5 штук С бар мына жерде дезоксирибозада. И осы С-ларды ретімен санаған кезде шатасып кетпес үшін де бізде штрих деген, яғни ұғым қолданылатын болады.
1 2 3 4 5. Яғни 5-ші штрихқа бізде мынау фосфор қышқылының қалдығы байланысады. Ал так бұл еще өзі оттекпен тағы да мутить етеді. То есть оттекпен мутить еткендіктен де бұның байланысы бізде фосфат эфирлі байланыс деп аталады. Фосфат эфирлі байланыс. Немесе бұны басқаша екінші атауы бар, ковалентный полюсная деген. Комфортик дұрыс айтасыз. Потом енді бұл фосфор тек осы 5-ші штрихынан ғана ұстап тұрған жоқ, а также мына жерде 3-ші штрихқа байланысады. Фосфор 5 валентті дейді. Өте керемет. Так, енді қараймыз. Тақшы фосфор бізде 3-ші штрихқа байланысады, потому что оған солай тоже удобно. 5 пен 3-тің ортасында жүреді. Сонда сізде сұрайды ғой, ДНК-ның жүріп өтетін жолы қандай деген кезде 5 штрихтан 3 штрихқа қарай деген әңгіме осы жерден шығып тұр. Ақниет Құрбаналиева дұрыс түсіндіңіз. Жалпы 5 көміртек болатын болса, ол жерде 5 штрих болады. 1-ші штрих, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші штрихтар. Штрих деген сөз балалар мынадай төбесіндегі дәреже сияқты болып тұрған мынадай сызық қой. Так, кеттік. Нуклеотид және нуклеозид. Нуклеозид дегеніміз не? Нуклеотид деген түсінікті болған шығар, бәрімізге енді. Нуклеотид деп отырғанымыз азотты негіздеріміз, яғни аденин, тимин, гуанин, цитозин. Олардың өзі екіге бөлінеді екен, біреуі пуриндіктер, біреуі пиримидиндіктер. Неге олай бөлінді? Потому что олар бізде сақиналарына санына байланысты. Так, енді нуклеозидтер дегеніміз не? Нуклеозид деп отырғанымыз ол азот негізімен рибозадан, яғни рибонуклеозидтер немесе дезоксирибозадан тұратын болса, бұндай қосылыстарды біз нуклеозид деп атаймыз. То есть ол жерде азотты негіз плюс бізде қант болу керек. Яғни дезоксирибоза. Сол кезде ол нуклеозид болып табылады екен. Олар мінекей как раз пурин немесе пиримидин негіздерінің бета-гликозидтері болып табылады екен. Енді мына жерде сұрақ. Пурин мен пиримидиннің бета-гликозидтері дегеніміз не? Бета-гликозидтер деп отырғанымыз, гликозид дегеніміз балалар бізде қандай байланыс екен білеміз ғой? Көмір сулардың арасындағы байланыс, осы как раз гликозидтік байланыс болған. Гликозидтік. Бета-гликозид, яғни олар бізде былай айтқан кезде пурин мен пиримидиндерге қарама қарсы, яғни олар келе алмайды, солардың жалпы былайша айтқан кезде көрінісі қалай айтсам болады екен тағы да басқаша. Бұны балалар келмейді бұл ұбт-да, бірақ енді біле жүргендеріңіз жөн, может осы жолы сұрап қалуы мүмкін. Там альфа-гликозидтер деп қудыртып варианттар бере салуы мүмкін. Енді пурин немесе пиримидин дегенді біліп алдық қой, осыны самое главное біліп алсаңыздар болды. Бета-гликозид дегенді тоже жаттап аласыздар. Так, фосфокиназа ферментінің әсерімен фосфорланып нуклеотидтерді құрайды. Фосфокиназа деген фермент қосылады, и соның әсерінен бізде нуклеотидтер пайда болады, яғни азотты негіздеріміз. Так, мінекей 5 штрих көміртек арқылы, көріп тұрсыздар, азоттық негіз 1 штрих көміртек арқылы байланысып отырады дейді. Яғни ол бізде осы бағанағы мен сызып көрсеткен нәрселер. Бірақ бұл жердегі 1 штрих именно азоттық негіз байланысатын жеріміз. Так, кеттік. Так, мына жердегі балалар мен ақпараттар, қайталанған ақпараттарды айтпаймын, мен мына жерге келейін, қос тізбекті ДНК молекуласына. Мінекей қараңыздар. ДНК-мыз осындай бізде қос тізбектен просто ашып қараған кезде осындай суретті көреміз. И ДНК-ның арасында бізде мінекей қарап тұрыңыздар, мына жерде 1 штрих деп аламыз. Мынау бізде 2, мынау 3, мынау 4, мынау 5 қосонда балалар, түсіндіңіздер ма? Расположение осындай. Осындай қып істеп қойған. Яғни 1, 2, 3, 4, 5 деп санайсыздар. Мінекей 5. Сонда мінекей мына жерге 1 фосфор қышқылы, 3-ге 1 фосфор, мына жерде 1-ге азотты негіз байланысып тұр. Енді бізде аденин мен тимин деген бір-біріне комплементарны болады. Яғни всегда мысалға айгүл мен мысалға талшын бір-біріне подружка, екеуі қосақтасып алады постоянно. Аденин мен тимин бір-біріне подружка всегда. И бұлардың арасында бір белгілі бір байланыс бар. Қарап тұрсаңыздар да 2 енді сызықтарды көріп тұрсыздар. Бұл сызықтарымыз балалар 2 сутектік байланыс деп аталады.
яғни екі сутектік байланыстан тұрады. Аденин мен тиминнің арасындағы сутектік байланыстардың саны неше дейтін болса, 2 деп жауап бересіздер. Мысалға, гуанин мен цитозинда бұлардың арасында 3 сутектік байланыс, яғни 3H болып табылады. Бұл деп отырғанымыз, яғни 3H ол бізде бір көмірсутек, яғни бір сутектік байланысқа, наоборот, аденин мен тиминге қарағанда больше болып тұр. Енді бұл сутектік байланыстарды неге сіздерге жаттап ал деймін? Потому что бұл бізде есеп шығарғанда керек болады. аты, дұрыс айтасыздар, ГЦ. Аты ГЦ бұл бізде комплементарлық деп аталады. Комплементарлық ол когда бір-біріне сәйкес келеді. Тең болады всегда. Мына жердегі мен ақпараттарды қайталамаймын, боқмаймын. Так, мен сіздерге чотко мына жерден де көрсетейін. Қараңыздар. ДНК-ның балалары мінекей спиральдан тұр ғой, осылай антипараллель орналасқан. Бұлардың арасындағы бізде мынадай азотты негіздер. Мына жерде мысалға аденин тұрады, мына жерде мысалға цитозин тұр, мына жағында гуанин тұр. Мысалға енді көрсетіп отырмын. Мына жерде аденин, мына жерде цитозин, мына жерде тимин тұрады, мына жерде значит гуанин тұру керек. Енді қараңыздар, екеуінің арасының айырмашылықтары азотты негіздердің, олардың ары қашықтығы 0,134 нанометрге тең. Ал екі спиральның ұзындығы ше, екі спиральның ұзындығы ол бізде 3,4 нанометрге тең. Бұл жерде 10 нуклеотид кездеседі, 10 азотты негіз кездеседі деген сөз. 10 азотты негіз. Ал жалпы мына жердегі диаметрін сұрайтын болсақ, диаметрі ол бізде 2 нанометрге тең. Бұл сандарды жаттап алғанымыз жөн, өйткені есеп шығарғанда керек болады. Есептер міндетті түрде болады. Так, кеттік. Сонда қараңыздар, ДНК-да не бар екен? ДНК-да бізде қандай байланыстар бар екен? Сутектік байланыстар бар екен, яғни между аденином и тимином, аденин мен тиминнің арасында қанша сутектік байланыс балалар? Қанша сутектік, және гуанин мен цитозиннің арасында қанша сутектік байланыстар бар? Гүлжан мен цыган деуші едім бұрын. 2 дұрыс айтасыз, ал гуанин мен цитозиннің арасында ше? Гуанин мен цитозин арасында 3, молодцы, дұрыс. Керемет, жақсы. Тағы да ДНК-да бұдан бөлек сутектік байланыстардан бөлек бізде басқа байланыстар бар ма? Ковалентті полюсты, Нұрай, Мира, молодец. Немесе біз бұны басқаша қалай айттық? Фосфот эфирлік байланыс деп айттық. Фосфот өткен ол фосфор қышқылы немен мутит етеді дедік, ол бізде оттекпен мутит еткендіктен де ол бізде бұндай байланыс екеуінің арасында махаббатизация болып, бұл бізде фосфот эфирлік байланыстың дүниеге келуіне себепші болды. Фосфот эфирная связь немесе ковалентті полюсты деп айттық. Все, хорошо, так, кеттік. Енді ДНК-ның бізде өлшемдері мінекей диаметрі, яғни мына жердегі 2 нанометрге тең, 2 спиральдің ұзындығы 3,4 нанометрге тең. Бұл жерде 10 пар, яғни азотты негіз болады. Және де азотты негіздердің арасындағы ара қашықтық ол бізде 0,134 нанометрге тең. Яғни осындай бізде тұрақты шамалар бар. Бұлар константалар, яғни өзгермейді. Енді қос оралым оң жаққа қарай алған бетта пішінді дейді. Қарасаңыздар, қос оралым бұралған кезде бетта деген сияқты бізге көріністі беріп тұр. Мінекей осылайына бұралған кезде бетта пішінді дегеніміз осы. Так, кеттік. Енді ДНК-ның құрылымдық деңгейлері бар. Құрылымдық деңгейлері деп отырғанымыз, нәрвуздың құрылымдық деңгейлерін өттік па? Бірінші реттік нәрвуз, екінші реттік деген сияқты. Соған да бізде мына жерде тоқталып кетеміз. ДНК-да да сондай бар. Бұларда да уровеньдер бар, сол жайында айтып кетейік. Бұл бізде жалпы фосфот эфирлік байланыспен байланысып тұр, мінекей көріп тұрсыздар, оттекпен 2 байланыс түзіп деген сияқты. И байланыстармен байланысқан нақты сапалы жиынтығы бар бірінші реттік құрылым болып табылады. Яғни нақты сапалық дегеніміз бұл жерде мононуклеотидтер, то есть мысалға мына жерде 5 көміртекті жаңағы не тұр? Дезоксирибоза, и мына жерде аденин тұр, мына жерде цитозин, мына жерде тимин, яғни жартысы ғана бұл бізде шиыршықтың жартысы, бұл бізде бірінші реттік құрылым, пока первый уровень. Яғни үйді салған кезде де
нанометр тұрған жоқ, мына жартысынан ғана тұрған жоқ, екінші реттік құрылымда уже антипараллель орналасқан тізбектер, мінекей қараңыздар, күшті болып уже формасы қалыптасқан. Одан бөлек бізде бұның ұзындығы уже белгілі екен бізге, яғни 3,4 нанометрде 10 нуклеотидтің болатындығы уже бізге айқын. Және бұлардың арасында бізде кері итеруші Ван дер Вальс күші ұстап тұрады. Яғни жалпы мына жерде ДНК-мыз құлап қалмас үшін, тарқатылып қалмас үшін де бізде ұстап тұрған күш бар, ол бізде Ван дер Вальс. Пять G менде, балалар, қазір. Қай жер түсініксіз болып қалды? Нанометр тұрған жоқ, мұнан жартысына. Так, онда жалғастырайық, әрі қарай. Яғни бізде Ньютон деген күш бар, физикадан білесіздер, Ньютон заңдары бар. Мысалға, Ньютон күші ол бізде жердегі тартылыс күші сияқты. Яғни біз неге бұлай айналып жатқан кезде жер бізде бүйтіп айналмаймыз деген сияқты сұрақ туындайтын болса, бізде ұстап тұрған тартылыс күші бар. То же самое ДНК-ның осылай тарқап кетпес үшін де бізде Ван дер Вальс деген күш еще дополнительно, кроме сутектік байланыстардан бөлек ұстап тұр екен. Так, кеттік. Үшінші реттік құрылымда бұл бізде 8 гистоннан тұрады. Гистон деп отырғанымыз мінекей мынадай домалақ нәруыздарымыз. Бұл нәруыздарымыз не үшін керек? Негізі жалпы мынадай не бар, жаңағыдай деректер бар, теориялар бар. Оказывается, адам ДНК-сын созатын болсақ, ол айға дейін жетеді екен. Бір адамның мысалға диастың ДНК-сын алып созып жіберетін болсақ, ол айға дейін кете береді екен. Бірақ ол қалай диастың ішіне сыйып тұр деген сияқты, немесе менің ішіме сыйып тұр, немесе елдардың ішіне ол ДНК сыйып тұр деген сияқты сұрақ туындауы мүмкін. Ол бізден гистон деген нәруызға оратылып тұр. Яғни гистон деген нәруызымыз өзіне осылай орап, оны кішірейтіп тұр екен. Сондықтан да ол бізде ДНК-мыз жасушаның ішінде, ядроның ішінде, хромосоманың ішіне сыйып тұр екен. Так, енді бұл гистондарымыз осындай нәруыздар. Гистондар мен ДНК уже жіпшелері оратылғанда біз нуклеосома деп атаймыз. ДНК плюс гистоны это нам дает нуклеосому. Кеттік. Үшінші реттік болды. Төртінші реттік құрылым бұл бізде суперспиральданған, яғни оқшауланған. Бағана бізде оқшауланған деген ғалым айтқан бар тұғын, Фельген деген. Фельген осы оқшауланғанын анықтаған тұғын. Төртінші реттік құрылымдық нәруыздар ол бізде хромосоманың ішінде оқшауланып орналасады. Балалар, сіздер скрин жіберу үшін кірдіңіздер ма? Елназ, бүкіл жасушаның ядросында бар. Бүкіл жасушаның ядросында бар. Шашыңның, даже айттым ғой, түкірігіңнің ішінде бар. Ал төртінші реттік бұл бізде осындай оқшауланып, яғни тығылып, носкидің ішінде деген сияқты осындай темамен орналасады. Бұл бізде төртінші реттік құрылым. Яғни суперспиральданған. Так, кеттік. Балалар, маған қазір маңызды емес, оқушы кірема, кірмейма, әркім өзі біледі. Құдай әркімге таңдау берді ғой. Сіздерге де таңдау бар. Оқыңыз келе ма, оқисыз. Оқыңыз келмей ма, сіз мыңғырғалды сылтау айтып сабаққа қатыспаудың жолын іздейсіз. Жалпы бәрімізде сондай деп ойлаймын, Біреуді заставлять еткеннен гөрі, желаниесі жоқ болса, ол бәрібір нәтижеге жетпейді. Ешкімді заставлять ете алмаймыз. Сонда общий төрт құрылым болды. Бірінші реттік құрылымды еске түсір жүрейік. Бірінші реттік құрылым не болды сонымен? Бірінші реттік құрылымда бізде тек қана фосфодифирлік байланыс, сосын бізде тек қана бір жаңағы көміртекті, жаңағы 5 атомды көміртекті дезоксирибоза бір ғана азотты негіздер тұрды қатарынан. Екінші реттік құрылымда уже ол бізде екі тізбектен тұрды, антипараллель орналасқан, 3,4 нанометр болды, 10 нуклеотидтің ара қашықтығы, осыны анықтай алдық. Ал үшіншіде ол бізде гистондармен байланысқан білдік, ал төртіншіде ол хромосоманың ішінде оқшауланып орналасатын білдік. Молодцы. Слайдтың санын санамадым, балалар. Бұл бізде 7-ші, 8, 9, 10-ші сыныптың тақырыптарынан алынған ДНК сабағы. ДНК-ның енді еще тағы да біз, наверное, ДНК репликациясы деген тақырыпты өтетін шығармыз.
Так, мен ойлағам оны бір күнде өтеміз деп, но сіздердің білім қабылдау деңгейлеріңізді ескере отырып, кажется, оны бөлек өтетін сияқтымыз. Потому что на слайдтың өзін тауысып біту мүмкін болмай жатыр. Так, кеттік, қараймыз. Енді бізде балалар ДНК күрделі көптеген мононуклеотидтерден тұратын құрылысы полимер немесе полинуклеотид, оның мономері нуклеотид. Яғни ДНК дегеніміз не дейтін болса, ДНК деп отырғанымыз полинуклеотид болып табылады. Яғни полимер, иә? Ал мономері ол бізден нуклеотид. Типа нәруызды біз полимер деп айттық қалдында, иә? Нәруыз ол өзі полимер, нәруыздың мономері ол бізде амин қышқылы деген секілді, яғни ДНК-да тоже самое. ДНК сам өзі полинуклеотид, либо полимер, мономері нуклеотид болып табылады. ДНК-да неден тұрады дейтін болса, бұл бізде 3 бөліктен құралған нуклеотидтен және де дезоксирибозадан, яғни бірлігі осы. Азотты негіздер білесіздер уже, қайталамай қояйын, және фосфор қышқылының қалдығынан тұрады. ДНК-ның репликациясын білеміз. Так, бұл тұқым қуалаушылық ақпарат сақтайтын білесіздер, бағана бірінші басында айтып кеттім, ол өткені жаңағы мама-папамыздан ақпаратты біз каким-то образом алуымыз керек. И осы бізде тұқым қуалаушылық ақпарат сақтап тұрған ДНК. ДНК-мыз бізде балалар нәруыз молекуласындағы амин қышқылдардың бірізділігі. Неге олай ДНК нуклеотидтен ретімен анықталады деген сөз, неге бұлай болды деген сияқты сұрақ туындауы мүмкін. Өйткені алдағы уақытта сіздермен біз мынандай процестерді қарастырамыз. Транскрипция, трансляция деген процестер айтамыз. Вот сол кезде түсінесіздер. Өйткені бізде әркімдегі ақпарат беруші, бізде ойладық қой жаңа ДНК мына жерде былай тұрды ғой, А тең Т, Г тең С болса, неге ағай бәріміз бір-бірімізге ұқсамаймыз деген сұрақты ешкім қоймады сіздерден. Неге бәріміз бір-бірімізге ұқсамаймыз? Потому что ДНК-да, мысалға менікі былай болып тұруы мүмкін. А Т, Г С, Г С, С Г, А Т деп кете беруі мүмкін, иә? Мысалға Эльдардікі олай болмауы мүмкін. Эльдардікі наоборот былай болуы мүмкін. Г С, С Г, С Г, Г С, А Т болуы мүмкін Эльдарда. Транскрипция, трансляция дедім. Транспирация емес, транспирация ол суды буландыру вообще, иә? Ол өсімдіктерге қатысты. Так, яғни осыған байланысты да бізде амин қышқылдары кодталуы болады. Амин қышқылдарының кодталуы әркімде әртүрлі орналасуына да байланысты біз бір-бірімізге ұқсамаймыз. Бірақ егіздерде бірдей 99%-ға ұқсастық болады. Так, кеттік. Ондай жағдайда сутектік байланыстары қандай дейді? Аденин мен тиминнің арасы всегда екеу, гуанин мен цитозиннің арасы всегда бізде үшеу болып қала береді. Просто расположение совсем другое. Менде бірінші аденин тиминнен басталды, ал ода просто гуанин мен цитозиннен бастала салды. Так, енді мына жердегі ақпараттарды оқымай қояйын, өте оңай. Оны өзіміз оқып аламыз. Қазір мен есептерді шығаруға кіріссек, бізде есептер бар. Бүгінгі сабақ бойынша сұрақтар бар ма қазір? Есептерді мен сіздерге шығарып көрсетейін. Екінші слайдта тұғын ол. Екінші слайдта ашайын. Так, балалар, қалай сомен? Түсінікті болып жатыр ма, әлде түсініксіз болып тұрса айта қойыңыздар. Міндетті түрде ескере кетейін. Бұда да есептер келетті. Ағай түсінікті зор болды сабақ дейді. Ой, рахмет, осындай бір комментарий оқымағаным көп болды осы ағымнан. Рахмет.
иә, 10 сынып атамұра ма білмедім, бірақ баспасын именно жаратылыстану математикалық бағыттағысын қарайсыз. Да, қараймыз. Бізде балалар мына жерде есеп келіпті. Мен мына жерде бір 2 есепті немесе 3 есепті қарастырайық қазір. ДНК-да дейді, қараңыздар, А, Г, Т, С, Т, А, С, Г, Т, А, Т нуклеотидтер тізбегі орналасқан дейді. Осы ген құрамындағы барлық нуклеотидтердің проценті мен оның ұзындығын анықтаңдар дейді. Енді біз бұған яғни нуклеотидтердің проценті деген сөз, яғни общий мына жерде қанша пайызды құрайды деген сияқтыны сұрап тұр, иә. Енді біз қалай шығарамыз бұл есепті? Бірінші санаймыз мына жерде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Иә? 12. Бұл жерде бізде 12 азотты негіз бар екен. 12 азотты негіз бар екен. Иә? 12 азотты негізіміз бізде 100% болып табылады. Енді бізде мысалға чисто біз аденин мен тиминді табатын болсақ ше, аденин мен тимин бір-біріне комплементарны, яғни значит біз адениндердің санын ғана санай салсақ болады деген сөз. 1, 2, 3, 4. Тиминді 1, 2, 3, 4. Яғни бұлардың общий саны, аденин мен тимин санын қосатын болсаңыз, онда ол бізде 8-ге тең. Жалпы 4-еуі, яғни ол x%. X тең болады, значит бізде аденин қанша пайызды құрап тұр? Соны анықтайсақ болады. X тең болады нешеге? 4-ті көбейтесіз 100-ге, бөлесіз 12-ге. 4 пен 12-іңіз қысқарады. 3-ке, 100-ді 3-ке бөлсеңіз неше болады? 100-ді 3-ке бөлсеңіз 33,3. Дұрыс айтасыз, 33,3% бұл бізде чисто аденин. Тимин да осындай болады, значит 66 қанша болады? Сонда 66,6% аденин мен тиминға тиесілі. Я, значит 66,6%-ды 100%-дан алып тастайсыз. Яғни, грубо говоря, 67% деп алып тастайықшы. Сонда қалатыны 3, 33%, значит бізде ол гуанин мен цитозинге тиесілі деген сөз. Яғни, оны еще гуанин мен цитозинге бөліп бересің, 33-ті тура 2 ортасынан. Енді ұзындығын тап дейді. Ұзындығын қалай табамыз? Бізде 12 штук екен жалпы, ол бізде x болады. Ал бізде 10 штукта білеміз, что ол 3,4 нанометр болу керектігін. Сонда x неше болады? 3,4-ті көбейтеміз. 3,4-ті көбейтесіз 12-ке, бөлесіз 10-ға. Болды, осылай ғой. Так, 3,4-ті көбейтетін болсақ, қазір калькулятормен есептей салайын. Көбейтеміз 12-ке, бөлеміз 10-ға. 4 бүтін, яғни 0,8 нанометр болады. Болды, осылай есеп шықты, бірінші есеп. Бірақ кейбір жағдайларда сіздерден екінші тізбегін тап деуі мүмкін. Екінші тізбекті қалай табамыз? Екінші тізбекті комплементарлық бойынша таба саласыздар. Яғни аденинға бізде тимин комплементарин. Аденин опять тимин, гуанин ол цитозин, тимин ол аденин, цитозин ол гуанин, тимин ол бізде аденин, аденин ол тимин, цитозинге гуанин, гуанинге цитозин, тиминге аденин, аденинге тимин, тиминге аденин. Осылай бізде екінші тізбекті таба салуға болады. Сонда қазір алдына жылжытшыда қарай сал. Так, келесі. ДНК молекулаларында цитидилді нуклеотидтердің үлесі 18% дейді. Бұны қалай шығарамыз? Цитозин деген сөз балар. Цитилді дегеніміз, ол бізде цитозин пайызы 18 дейді. Бізге басқа проценттік құрамды анықтаңдар, басқа нуклеотидтерді анықтаңдар дейді. Яғни біз Чаргафтың ережесі бар, цитозин мен гуанин всегда тең болады. Значит, цитозин 18 болса, гуанин да ол бізде 18% болып табылады. Ал енді бізде аденин мен тимин белгісіз. Бұны қалай табамыз? Аденин мен тиминді табу үшін балалар мынадай формула қолданамыз. Яғни А плюс Г тең болу керек Т плюс С-ға деген. Қараңыз, сонда адениніміз X, мына жерде тиминіміз тоже X. Гуанин бізде 18, мына 18 болып тұр. Енді қараймыз, сонда X, бұл жердегі X пен 2X қосындысылары, мына екеуі 50% беру керек. На x пен 18-дің қосындысы тоже 50%, общий 100% беру керек қой үшін. Так, сонда қараймыз, 50-ден 18 алып салсаңыз, значит, мына жерде 32%-ға тең. Мына жерде де сондай.
яғни аденин мен тиминіміз каждый 32%-тен деген сөз. Бұл есеп түсінікті ма? Түсінікті болса, енді келесі үшінші есепті мына жерден мен былайынан шығарайын. Қазір мынаны бүйтіп алып тастайын да. Скрин жасап алдық па, балалар? Мен аны алып тастай беремін, иә? Так, мен мына жердегі бірінші мен екінші есепті енді былай ала тұрайын. Үшінші есепті чтобы түсіндіру үшін, потому что үшінші есепке орын жетпей тұр екен. Қараймыз. ДНК-ға байланыстыдан бөлек генетикалық есептерді шығаратын боламыз генетика деген тақырыпты өткен кезде. Так, ДНК-ның молекуласында 880 гуанилді нуклеотидтер анықталды дейді. Ал осы ДНК нуклеотидтердің жалпы 22%-ын құрайды. Анықтаңдар, бұл ДНК-да басқа нуклеотидтердің мөлшері қанша? Осы фрагменттің ұзындығы қандай дейді. Так, кеттік. Значит, гуаниніміз ол бізде 880 екен, е? Ол жалпы ДНК-ның 22%-ын құрайды екен. Біз қалғандардың бірінші мөлшерін анықтау үшін не істейміз? Значит, бізде X это 100%, е? Бірақ оның 880-і бізде 22%-ды құрап тұр. Значит, X деп отырғанымыз нешеге тең болады? X тең болады 880 көбейтілген 100 бөлінген 22-ге. Е? Так, енді бізден мына жерде көбейтіп бөле салайық. Так, 880 көбейтілген 100 бөлеміз оны 22-ге. 4000, молодец. Бізде жалпы 4000 не бар екен? 4000 нуклеотид бар екен. И 4000-нің ішінде бізде 880-і гуанинға тиесілі. Значит, цитозинда бізде 880 болу керек, е? 880-ді 2-ге көбейте салсаңыз, ол бізде 1760. Сонда 4000-нан минус на 2-ге алып тастайсыз, сонда бізде нешеге тең болады? Минус 4000, ол бізде 2240 қалады, е? 2240 ол бізде, значит, аденин мен тиминға тиесілі 2-ге бөле саласыз, 1120. То есть 1120 это аденин, и 1120 ол бізде тиминға тиесілі. Бітті, бірінші сұраққа полностью жауап беріп кеттік. Так, келесі осы фрагменттің ұзындығы қандай дейді? Жалпы ана общий фрагменттің ұзындығы. Е, 4000 дегеніміз, ол бізде балалар X болады, 10 штугымыз 3,4 нанометр. Пропорциямен шығара салған оңай. Так, сонда X тең болады нешеге? 4000 көбейтілген 0,34-ге көбейте салайық, осылайынан сразу. Сонда 4000-ді көбейтесіздер 0,34-ге, ол бізде 1360 нанометрге тиесілі екен. Все, есеп шықты. Балалар түсінікті ма? Сундукский дейді. Онға бөліп жердім автоматически. 10-ды 3,4-ге бөлген кезде ол 0,34 шықпай ма? Ертерек тарай берейік аға дейді. Неге ертерек тараймыз? Animation дейді. Керемет. Так, жақсы балалар, онда үйге ДНК-ны қарап келеміз. ДНК-ға байланысты сұрақтарға жауап беріп деген сияқты, е? ДНК-ны оқып келесіздер, тест тапсырасыздар. Енді ДНК репликациясынан да тесттер кеп қалуы мүмкін, ішінде тақырыптарға байланысты. Потому что мен ойладым, что бүгін ДНК репликациясында өтеміз деп, е? Обед әлі ішпедік дейді. Жарайды балалар, онда обедтеніп алыңыздар. Сау болыңыздар. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Ситора, ол бізде 10 всегда 3,4 нанометр, екеуінің константа ол. 10 штук болған кезде ол 3,4 нанометрге тең.
АДФ пен АБФ дегенді айтқан жоқпын ғой. АДФ пен АТФ шығар. АДФ деп отырғанымыз ол бізде энергия түрі тоже. АТФ те энергия, аденин трифосфат. Бүгінгі сабақ ұнады дейді. Жақсы балалар, сау болыңыздар.